Жаңалықты естіген боларсыздар. Үлкен болса, жақсырақ, солай ма? Бөлме қызметі дегенді қайта анықтайтын қонақ үймен танысыңыздар. Экскурсияға дайынсыздар ма? Әлемдегі бөлме саны бойынша ең үлкен қонақ үй, Малайзиядағы First World Hotel, ең жоғары кезінде 2300-ден астам бөлмесі болған. Гентинг Хайлендс қаласында орналасқан, ол үлкен курорттық кешеннің бөлігі, казинолар, ойын-сауық саябақтары және сауда орталықтары бар. Неліктен сонша көп бөлме? Ол туристер мен іс-шаралардың көп ағынын қабылдау үшін салынған. Кез келген демалыс күндері мыңдаған қонақтарды елестетіңіз. Қызықты деректер: бұл ғимарат егіз мұнараларға бөлмелерді орналастырған және қонақтарды тез қабылдау үшін тиімді тіркеу жүйелерін қолданады. Көлеміне қарамастан, ол әртүрлілікті көздейді. Бюджеттік бөлмелер, отбасылық люкс бөлмелер, жылдам қолжетімді ыңғайлықтар. Бірақ көлем бәрі емес. Мега қонақ үйлер техникалық қызмет көрсету, қызметкерлерді басқару және қызмет көрсетуді тұрақты ұстау сияқты қиындықтарға тап болады. Дегенмен, егер сіз ауқымдылықты қаласаңыз, First World қонақжайлықтың функциясын жоғалтпай, үлкен бола алатынын дәлелдейді. Келесіде тағы да алып қонақ үйлер туралы деректерді қалайсыз ба? Жазылыңыз, мен сіздің чемоданыңызды жинаймын.